Ажырасу деңгейінің өсуі ел экономикасының дамуына да кері әсер етеді екен. Сарапшылар Қазақстандағы ажырасу көрсеткіштерінің өсуіне негізінен баспана мәселесі, қаржылық сауатсыздық пен тұрмыстық зорлық-зомбылық себеп болып отырғанын айтып отыр. Алтайға созылған бақытты отбасы әлеуметтік жобасының қорытындылары осыны көрсетеді. Бұл тікелей эфирде басты тақырып бағдарламасы. Қайырлы кеш, ардақты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей Мейрамгүл Мәдәлі және бүгін біздің студиямыздың қонақтары Қазақстан психологтар одағының төрайымы Гүлзат Асанова ханым. Қош келдіңіз студия. Және медиация дамыту орталығының басқарма мүшесі Салтанат Әбдіқадырова. Қош келдіңіздер студиямызға. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Бәрі жақсы ғой, иә? Иә. Мұны сұрап отырған себебім, сіздердің жұмыстарыңыз ауыр. Себебі сіздер мынау ажырасқалы отырған отбасылармен, жаңағы аналармен жұмыс істейсіздер. Көбінде менің білуімше сіздерге келіп жаңағы осы қызметке жүгінетін ол азаматшалар, иә, отбасындағы от аналары, әкелердің тарапынан осы ажырасам деп келетін азаматтар кездесе ме, және қаншалықты жиі кездеседі? Қайсыңыз жауап бересіздер? Мен жауап берейін. Негізі бұл жерде 50-50% деп айтуға болады. Өзімнің тәжірибеме байланысты айта аламын. Әйел адамдар тура солайынан ер азаматтарда келеді. Семьядағы көп жағдайларға байланысты, бір-бірін түсінбей, осындай шешімге келдік, бірақ қалай болады екен, мүмкін жақсы болып кете ме арты деп, солайынан бір немен келіп жүрген азаматтарда бар. Негізі, семьядағы ажырасудың басты проблемасы, негізі басты проблема бұл жерде, айтып кетейін, бұл зорлық-зомбылық деп айтамыз ғой, да? Бірақ бұл нәтижесі зорлық-зомбылық. Оның алды бұл... Бұл салдары дейсіз ғой, бұл салдары, нәтижесі, бұл салдары. Ал себебі? А себебі бұл жерде адам жаңағы семьядағы осы елі зайыптылардың біреуінің ішімдікке салынуы, біреуінің жаңағы қазір өте көп мынау букмекерский компаниялар деген көп болып кетті ғой, сол ойынға салынуы. Азаттық ойындар, иә? Сондай, иә, есірткі және бір-бірімен қатынастар, жаңағы қатынасты дұрыс байланыс жасау білмеушіліктің себебінен болады зорлық-зомбылық. Енді көрдіңіз ба, бізде жаңағы бақытты отбасы бағдарламасының қорытындысына сәйкес үш түрлі себепті анықтап беріп отыр, иә? Оның ішінде жаңағы әлеуметтік жетіспеушілік, материалдық жағдайдың төмен болуы деген сияқты. Және мені бір таңғалдырған нәрсе ол қаржылық сауатсыздық деген бір себеп пайда болыпты. Осы қаншалықты рас, және қаржылық сауатсыздық деген қаншалықты әсер етуі мүмкін? Ол нәрсе де бар, қаржылық сауатсыздық деген. Жастар үйленген кезде ешкімнен сұрамайды ғой, біз үйленейік па, үйленбейік па деп. Ал ойламаған жерден үйленеді, сосын уже жеке өмір сүргеннен кейін, отбасы болғаннан кейін үй керек, машина керек, үйді тамақтандыру керек, баланы асырау керек деген сияқты болғаннан кейін, олар бүгінгі таңда сауаттылық жоқ болғаннан кейін неден бастау керек екенін де білмейтін. Ондай да себептер болып жатады. Бізде жоғарғы соттың статистикасын қарайтын болсақ, жылына 4 миллион арыз түседі екен. Ажырасуға байланысты. Жоқ, жалпы. Соның 50% ювеналдық соттың несінде, жүгінде. Оның ішінде ажырасу бар, алимент өндіру мәселесі бар, бала кімде қалады мәселесі бар, мүлікті туралы мәселелер бар. Міне сол кезде біз медиаторларға көп жүгінеді. Жаңа сіздің бірінші сұрағыңызға да осы жерде жауап айтам. Ер азаматтар тарапынан да жүгінеді, әйел азаматтар тарапынан да жүгінеді. Бұл жерде тек қана әйелдер ғана бізге жүгініп жатыр деген ондай ой жоқ. Мынандай жағдайда болады. Тең жақ. Келіншегім ажырасуға беріпті, мен бірақ отбасымнан ажырасқым келмейді, қандай жолдары бар деп те келетін жағдайлар бар. Мысалы, ер адамның азаматы несі міндеттерінің бірі отбасын сақтап, оны әрі қарай асырап, соны үлкен әулетке айналдыру. Міне сол кезде біздің медиаторлардың көмегі көп. Бізде сотқа жеткізбей, өз ара татуластыруға біз көп ықпал жасаймыз. Енді бұтырғы статистиканы... Жыл басынан бері бас прокуратураның құқықтық статистика комитеті келтірген мәліметтерге сәйкес, ажырасу саны жыл сайын көбейіп отыр екен. Сонымен қатар 2148 қылмыстық құқық бұзушылық болған, 2916 суицид орын алған. Енді дәл осы мәселелерді болдырмас үшін медиация орталықтары құрылды. Солай ғой, иә? Яғни, дәл осы жерде біз анықтай кетсек, сіздердің қызметтеріңіз тегін ба, ақылы түрде жүргізіле ма?
заңын не талабына сәйкес медиатордың қызметі ақылы және ақысыз түрде жүргізіледі. Ақылы жерлері де бар. Оны тараптармен келісілген жағдайда жүргізіледі. Бағасы келісімді. Және ақысыз, мысалы, әлеуметтік жағдай төмен отбасылар болуы мүмкін, көп балалы отбасылар болуы мүмкін, оларға медиаторлар тегінде қызмет көрсетеді. Сот қабырғасынан бөлінген бізде медиация кабинеттері бар, ол жерде медиаторлардың тегін жүгінуге болады. Тегін болады. Болады. Енді ажырасу жағдайларында көбінесе ерлі-зайыптылар бірден сотқа жүгінеді. Ал енді сіз айтып отырсыз, бұл біздің медиация жаңағы орталықтары сотқа жаңағы альтернатива былайша айтқан кезде, иә? Не себепті сіздерді таңдауы тиіс деп ойлайсыз? Жақсы. Енді медиация деген термин жаңадан біздің қоғамда қалыптасып жатқанымен, бұл бұрынғы өзіміздің билердің қызметі. Өзіңіз білесіз, бізде дала заңы болды, құнын төлеу деген болды, жесір дауы, жер дауы, даудың әртүрлі болды ғой. Сол жерде билер сияқты біз алдымызға келген тараптарға өзара шешіп алуына мәселені өздері қалай оларға ыңғайлы, қалай тиімді, кім қандай оған кішкене кешірім беріп, екінші тарапта кешіріммен қарап, келісімге келтіруге біз ықпал етеміз. Адамдар өздерді келісіп алуға болады, бірақ оларға эмоция мешет етеді. Эмоция. Бір-бірін кешіргісі келмейді, кек сақтап қалуы мүмкін, иә? Әне күні сен үйтіп айтқан едің, бүйтіп айтқан едің деген сияқты әңгіме болмау үшін оларға бейтарап тұлға керек, медиаторға жүгінеді. Сол медиатордың функцияны атқарасыз. Атқарамыз. Сотқа барған кезде бір тарап жеңіп, бір тарап жеңілген нәтижеге жетеді тараптар. Ал медиацияға келген кезде жеңген, жеңілген деген тарап болмайды. Және олар заңның шеңберінде емес, оларға адамгершілік бірінші орынға қойылады. Психологиялық жағынан қалай ыңғайлы, солай келісуге мүмкіндігі бар. Енді бір сауал қоя кетейінші. Жалпы ажырасқан отбасыларда ең бірінші зардап шегетін ол балалар, иә? Бірақ не себепті екен белгісіз, міндетті түрде бірінші орынға жаңа мүлікті бөлу, бар дүниені ортаға салу деген сияқты мәселелер бірінші орынға шығады. Енді сіздер өз тәжірибелеріңізде осы ажырасам деп келген ерлі-зайыптыларға қаншалықты олардың отбасын сақтап қалуға тырысасыздар? Және баланың рөлі сіздердің тәжірибелеріңізде ол қалай ескеріледі? Қандай орын алады? Енді мен айтып кетейін, кішкене қазір әріптесім әрі қарай жалғастырар. Негізі, егер де семьяда зорлық, зомбылық болып жатқан семьяда, бұл жерде бұл балаларға деген ешқандай көмек бұл. Ажырасқан деген көмек. Өйткені балаларға зорлық, зомбылық ортада өмір сүру деген ол ешқандай психикасына ол жақсы болмайды ертең, келешекте. Сол себептен енді екі жақ шеше жатар, бірақ негізі бұл ондай ортада өсу деген дұрыс емес балаларға негізі. Енді әрғарай материалдық жағдайын сіз айтып кетерсіз, біз енді бізге келет, ондай да сұрақтармен келіп жатат, бірақ біз көбінесе енді психологиялық тұрғыдан қараймыз, адамның өзінің жаңағы айтады ғой, состояниесі, жаңағы жағдайы, ішкі жан дүниесімен жұмыс істейміз ғой біз. Көбінесе әйел азаматтар депрессиялық жағдайда келеді, жай бір легкая депрессия дейді ғой, сондай жағдайда келіп жатады. Бірақ ай өте кете жағдайларын дұрыстап, қайрадан қосылып жатқандар да бар. Қанша пайыз осы ажырасқан отбасылар, немесе ажырасам деп келген отбасылардың қанша пайызы шамамен қайтадан қосылып жатады? Енді қандай мақсатпен келеді, соған байланысты болады ғой. Егер мақсатпен келіп, мен қаламын, сізбен біраз жұмыс жасайын деген, не себептен осылай тіл табыспай жүргенімді мен кішкене зерттейін деп едім деп келген адамдар, оларда жалғасып жатады семьялық. Кейбір адамдар енді көбінесе шешіп келеді ғой көбінде, иә, мен ажырасамын, не болмаса мен бірге тұрмаймын деп. Тұрмаймын деп келеді. Кейбіреулер келеді, ажырасып, бірақ қайрадан қайтарып алғылары келетіндер. Бірақ ол жерде басқа семья, екінші семья. Бірақ біз өзіміздің психологиялық тұрда көмегіміз көрсетеміз. Ары қарай бұл семьяда әрине балалар өте қатты енді зардап шегеді. Зардап шегеді, иә, көбінесе, иә. Өйткені шешесінің жағдайы өте сондай бір жаман депрессиялық жағдайда жүреді.
сол себептен балалары да өте қатты зардап шегеді бұл жерде. Екі ортада бала болады. Мына мәселені айта кетсек, иә, осы сұрақ, сауал қызық маған. Мысалы, сіздерге ажырасам деп келген отбасыларға сіздер қандай ақыл кеңес бересіздер? Сіздердің тараптарыңыздан болса да, медиациялық орталықтардың тараптарынан болса, мақсат қандай сіздерде? Ажырасам деп келген азаматшалардың мүлкін бөліп беріп, тыныш қана ажырастыру ма, әлде дегенмен жаңа отбасын сақтап қалуға тырысып кішкене ақыл кеңес бересіздер? Әрине, ең бірінші отбасын сақтап қалуға әрекет жасалады. Иә. Себебі отбасында бала бар болатын болса, мына соңғы деректерге сәйкес, жаңа сіз де айтып жатырсыз. Иә. Статистика бойынша бізде сандар бар. 100 отбасы ажырасатын болса, 100 отбасынан 100 баланы біз таза жетім етеді екенбіз, қолдан жасалған. Иә, әкесі бар, шешесі бар, бірақ жетім бала. Тірі жетім дейді. Тірі жетім. Соның 30% бізде педофилдерден жаңа зардап көретін балалар екен. Жаңа именно сол статистиканың несі, нәтижесі. 30% суицидке баратын балалар екен. Жаңа отбасынан шыққан балалар. Ал қалған 30-40% болашақ қылмыскерлер. Біз алдымызға келген кезде, отбасы ажырасам деп келгенде, біз бірінші осы статистиканы неге келтіреміз, мысалға. Yeah. Сонда сіздің жақсы ажырастыңыз, сонда ертеңгі күні қалай болады балаңыздың? Бір отбасында 2 бала бар, бір отбасында 4 бала бар. Тіпті біздің практикамызда болған 10 баламен ажырасам деп келіп отыр. 10 баламен. Сосын сөйлесе келе, екеуі бір-біріне жаңадай қарым-қатынасы дұрыс болмай қалған, сөйлесе, жаңа медиаторлар енді келіссөз жүргізеді ғой, екі жақпен бөлек-бөлек келіссөз жүргізеді. Не себеп болды десе, жаңа мен жолдасым Инстаграмды қоймай лайк басады дейді. Себеп сол болып тұр да, екен басқа ешқандай кінә жоқ. Ақша табады, үйлері бар, 10 бала бар, соны келістіріп семьяны сақтап қалдық. 10 бала со бірінші орынға семьяны қойып, әкесі, шешесі. Мысалдар. Еркісімен сөйлестіңіздер ме? Екі жақ лайк баса беретін еркісімен. Лайк басатын. Не деп айтты енді ол жігіттің? Уәжі қандай болды? Иә, рас деді. Сосын енді сөйлестіріп, енді ол жерде ұзақ сөйлесу жүрді. Иә, бір айға жақын жүрді. Екеуі де өздерінің міндеттерін орындайтын болып келісті. Иә, ер адам ердің несін міндетін, әйел адам өзінің міндетін. Екеуі бір-бірін аңдымаймыз, бұл туралы енді көтермейміз деген сияқты осындай келісімге келген жағдайлар бар. Енді бұл бір ғана мәселе емес. Иә, Салтанат ханым, сіздерге келетін жалпы отбасылардың, иә, шамамен айта аласыз ба, қанша пайызын сіздер осындай нәтижеге жеткізе аласыздар? Қанша пайызын дегенде? Шаңырақ сақтап қалу деген мәселе. Шаңырақ сақтап қалу дегенде мен оны айта алмаймын. Себебі жаңа әріптесімді айтып жатыр, тараптар қандай мақсатпен келеді біздің алдымызға. Yeah. Біреу ажырасып келем десе, олар ажырасу мүмкін. Бірақ біз олардың арасында қарым-қатынасты, баланың тәрбиесі дұрыс болу үшін сол адамгершілік қасиет сақтауға әрекет жасаймыз. Yeah. Yeah. Практикада мынандай болды. Бір мысал айтайын. Отбасы ажырасқан, бөлек тұрады, бірақ әлі некеде. Келіншек басқа біреуге тұрмысқа шығыпты, аяғы ауыр. Босанайын деп отыр, бірақ некеде, бұрынғы некеде, сол бізге енді келді. Біз оларды қалай ажыраспаңдар дейміз, мысалы. Ол кезде біз оларды ажыраттық, ешқандай мына сот процесіндегідей 6 ай күттіңіз, 3 ай күттіңіз дегендей болған жоқ. Тараптар өз ара жылы немен қалды. Жылы қарым-қатынаспен қалды. Бірінші некеде оларда бала болмаған екен. Себебі сол деп есептедік та, ондай семья ажырасты. Бірақ бір-біріне ешқандай не реніш жоқ. Осылай жай ғана жылы күйінде ажырасты. Отбасын құрды жаңа отбасы. Енді қараңыздаршы, бізде жаңа айтып жатыр ғой, бақытты отбасы бағдарламасының негізінде де жалпы экономистер де айтады, жалпы отбасының бұзылуы бұл біздің экономикамызға кері әсерін тигізеді дейді. Ол жаңағы жетім бала, өзіңіз айтқандай, ол қылмыскерлер санының өсуі, суицидке баратындардың өсуі деген сияқты. Жалпы өздеріңіз білесіздер, бұрынғы қазақ қоғамында ажырасу деген мүлдем болмаған. Бірақ енді қазір заман басқа дейміз, бірақ дегенмен сіздер атап өтсеңіздер, негізгі себептері неде? Мысалы, негізгі себептері ретінде әлеуметтік мәселелер көтеріледі. Бірақ жеке өз басым көріп жүрмін. Әлеуметтік жағдай өте жақсы, қаржылық жағдай өте жақсы, шаңырақтағы отбасыларда ажырасып жатыр. Демек, бұл әлеуметтік жағдай бір ғана жаңағы, тек қана осы ғана кінәлі, осы ғана фактор деп айтуға болмайды ғой. Қандай негізгі себептер бар? Енді бұл жерде енді былай айтып кетсек, не айтуға болады?
себеп сіз айттыңыз, ол жаңа зорлық-зомбылық отбасындағы, ол салдары дедіңіз. Жаңа өзіңіз атап өткен наркомания болсын, жаңа ішімдікке салыну деген сияқты мәселелер. Олар соның негізінде пайда болады. Бірақ енді ажырасып жатқан отбасылардың бәрі бірдей ондай деңгейде деп айтуға тағы да аузым бармайды мен. Енді бұны бұл жерде айтып кететін бір басты, егер мынау семейный психология дейді ғой, соны егер көтеретін болсақ, негізі семьяға келгенде әр адамның өзінің ролі бар, семьяда. Жаңағы біз семьяға дейін басқа рөлді атқардық. Өзіміздің психологиялық тұрғыда қыз бала болдың да, жаңа жеткіншек, кішкентай бала, сол рөлдерді әр өзінің жаңа жасына байланысты адам орындап келеді. Енді семьяға келгенде сен семьяға қыз бала болып кірмей, сен келін болып кірдің, ол семьяға. Рөлің сен өзгерді. Ер азаматтың да рөлі өзгерді бұл жерде. Бізде психологияда бұны айтады, идентичность дейді. Кішкене өзгереді, идентичность, өзінің жаңағы мендігі, оны өзгерді. Соны менің ойымша, және де менің өзімнің әріптестерім қолдайды осы ойымды. Көбінесе жаңа сол бұрынғы рөлмен кіріп, сол рөлмен жүрген адамдар сол қарым-қатынастың содан барып қарым-қатынастың болмағандық себебі деп ойлаймын. Яғни, үйленетін жастар отбасындағы қызметін атқаруға дайын болмай келеді. Дайын болмайтын себебінен, өткені кейбір ата-аналардан естіп жатасын көбінесе, бұл менің қызым, бұл менің келінім емес, маған қыз келді дейді. Сосын бір жұма, бір айдан кейін көкесінің көрсетеді, келін болу керек. Сен қыз деп айтып тұрсан, қыз алдым деп айтып тұрсан, келін емес, маған қызым келді деп тұрсан, не себептен жарты жылдан кейін сен оған келін сияқты қарайсың. Қыз сияқты әрі қарай қара, егер сен сөйтіп қабылдайтын болсаң, солай емес пе? Ол бала қыз болып кірді, және де қыз сияқты еркелеп жүреді ол семьяда, сол. Егер де басынан сен келінсің, әр жаңағы семьядағы өзінің жаңағы рөлін атқаратын болса, дұрыс. Содан басталады деп ойлаймын. Содан басталады деп ойлаймын. Негізі сол дұрыс қарым-қатынастың орналаспағандығынан деп ойлаймын. Бұны былайына мысалға келтірсем, өзім тренингтерде осылайына мысал келтірем. Сізге мұны дәрігерге келесіз, сіз дәрігерге келдіңіз. Дәрігер сізді қабылдай алдында өзің қолын жуады да халатын киеді, солай емес пе? Ол өзің жаңағы даладан киіп келген киімімен сізді қабылдамайды ғой. Ол киімін сыртта қалдырады да, іште басқа киіммен. Сол сияқты семьяға кіргенде жаңағы арт сыртта қалдырып жаңағы қыз келіншек жаңағы келіннің шапанын киіп кірсе, көп жаңа ер азаматтарымызда жаңағы ер сол семьяның ері, сол семьяның үлкені, сол семьяның отбасы деген асыраушысы деген сондай рөлмен кірсе, ешқандай әрі қарай мәселе көтерілмейді деп ойлаймын. Көптеген сарапшылар айтады, бұл мынау гендерлік теңдік дейміз, енді қазір әсіресе әйел азаматтардың әрі қарай жалғастырайыншы. Әрі қарай жалғастырайыншы. Негізі біз сол гендерді қазір көп көтеріп кеттік, қарым-қатынас тең болу керек деп. Партнерский отношения дейміз ғой. Біздің әйел азаматтарымыз көбінесе қазір соны көп дамып кеткен сияқты сол жағынан. Әйел азаматтарымыз кішкене тоқтап жатыр. Олар бұрынғы сол қабылдамай жатқан сияқты соны. Тең болу керек деген ба? Болу керек екен. Отбасындағы құқықтар тең болу керек деген нәрсе. Өйткені былай қарап отырсаңыздар, өздеріңіз менің байқауымша, мынау 80 жылғы, мынау 80 емес 90 жылғы балалар, 90 жылы құрған балалар, олар басқаша, оларда тең. Семьяда, былай айтуға болады ғой, енді оған қиын емес, мен туыс балалардан былай байқап жүрмін, оған қиын емес барып баласына тамақ жасай салады, үйін жинай салады, сыпыра салады, тағы да бірдеме жұмыстерін жасай салады, оған қиын емес ол. Жақсы. 80-ші жылғы балалар, біздің 70-ші жылғы, біздің поколение, олар олай жасамайды. Ол үйіне келеді, диванда жатады басын көтеріп, оған әйел адам тең емес. Жақсы. Сол себептен жаңағы партнерлық қарым-қатынастың болмағандық себебінен қарым-қайшылықтар өте көп көтеріледі.
Осыған байланысты айтып кетейін, жаңа айттыңыз ғой, экономикалық қалай тұрғыдан бізге қалай семья, қалайының зияны бар ма, жоқ па деп. Егер де өзіңіз былай қарасаңыз, енді туының екі учредителі болса, жақсы ғой, егер екеуі бір-бірімен дұрыс қарым-қатынаста, онда жаңағы... Кәсіпорында өркен дейді дейсіз. Өркен дейді. А егер де біреу кетіп қалса, онда қалай? Енді біз мына мәселеге келсек, біраз талқыладық. Енді жаңа айтып ойымды аяқтай салайын. Мынау гендерлік теңдік деп біздің әйел азаматтардың көбірек ақша табуы, жеке өзін асырай алуы, өз басын осы көбінде мынау ажырасудың негізгі себептері болып жатыр. Деген бір сарапшылардың тарапынан айтылатын пікір бар. Енді ақыры ажырасу көп болып жатса, қазір егер біз ол процеске тоқтау сала алмайтын болсақ, дәл қазір үйленгелі жатқан, отбасын құрғалы жатқан жастарға қандай ақыл кеңес берер едіңіздер? Нені ескеру керек олар? Ертең тағы да ажырасулардың санын көбейтпейтіндей. Сізден сұрайық. Енді біз медиация тәртібімен шешуге ұсыныс жасар едік. Бұл жерде тараптар әрқайсының өзінің міндеттемесі болады және оған жауапкершілік болады. Жоқ, біз ажырасуға әкелмей жатып, оларды үйленейін деп жатқан жастарға, не істеу керек олар? Үйленердің алдында олар медиацияға келу керек. Сіздерге келу керек? Бізге. Иә. Немесе психологтарға, енді қазір қызмет көп қой. Сосын оларды сол отбасылық өмірге дайындау керек. Бұрынғы ене мектеп деген жоқ. Бұл функцияны атанасы атқаратын еді ғой негізі. Ер жігіттің анасы өзі дайындайды деген сияқты. Қазір менің аппағым, жалғызым, еркем, тек қана осы сыртыма ішіме сыйған бала сыртыма да сият деген осы қате пікір. Қате пікір, мен де келісемін сонымен. Өте қате пікір. Мен өзім енді отбасылымын ғой, 10 жылдан асты, мен келін болып түскен күні атам айтты маған, қайнатам. Балам, сен келін болып түстің деді. Мен балама айттым, енді сағанда айтатым сөзім деді. Отбасымыз жақсы болсын десең, бір нәрсе есіңде сақта деді. Бақ қайда барасың, ынтымаққа барам, екеуің ынтымақтарың болсын деді. Мен сол әлі мен нәжірінде жаңғырып тұрады. Атам әлі де рахмет айтады. Сондай ақыл айту көрек деп ойлаймын ол. Сырттан емес, атана тарапынан. Жастарға атана тарапынан сонда ақылдар айтылу керек. Сосын тағы бір нәрсе айтып кетейін. Немесе медиациялық орталықтарға, немесе психологтарға бару керек. Келіп, міндеттерін бекітіп алу керек. Егер біраз уақыт өткеннен, олар жауапкершілік жасады ғой, біраз уақыт өткеннен кейін бір тараптың кесірінен отбасы күйрейтін болса, жинаған мүлік балашаға екінші тарапта қалады деу керек. Сонда уже ешқандай сот несі болмайды разбирательства. Ажырасуда болмайды. Ажырасуда болмайды сияқты. Тағы бір жауапкершілік сезіну керек. Тағы бір нәрсе айтып кетейін. Әлемдік тәжірибеде Турция сияқты мемлекеттерде ажырасу өте аз екен. Ажырасу деген тіпті болмайды деп айтсақ та болады екен. Соны мен зерттедім де, біз қазір неге халықаралық неге шығып отырмыз нарыққа. Отбасы ажырасатын болса, ол жерде бала әкесімен қалады екен. Анасында қалады ма деген мәселе даже қаралмайды да екен. Бізде тұмыды мемлекеттерінің арасында бала, егер анасы ішімдікке салынып кеткен, наркоман болмаса, психо-наркодиспансер тіркелмеген болса, бала міндетті түрде анасымен қалады. 10 жастан асқаннан кейін, 11 жастан асқаннан кейін сұралады баладан, кіммен қалғын келеді деп. Мүмкін Турцияның несін бізге де қолдану керек шығар деп, мен өзім сондай пікір қалыптастым. Көп рахмет, өкінішке орай біздің уақытымыз шектеулі, келіп пікір білдіргендеріңізге шын жүректен алғыс білдіргім келеді. Енді біз өзі бұрыннан сөзге тоқтаған халықпыз, оның үстіне мен ойлаймын, біз ұлттық құндылықтарымыздан тамырымызды үзіп бара жатырмыз, алыстап бара жатырмыз. Соның нәтижесінде осы ажырасу көп қой деп ойлаймын. Сондықтан да бұл әр ата-ананың мойнына жүктелетін міндет. Сіздің өсіріп отырған балапандарыңыз ертең бір шаңырақтың әкесі, бір шаңырақтың анасы болады. Ендеше сол балапандарымызды тәрбиелеуді бесіктен бастайық. Алардақтағайын, өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.